Баршаңызға сәлем, достар. Бұл мен сіздермен бірге мен бумажный доллар. Иә, мен тағы да видео салайын деп жатырмын. Мен қазір бізде каникул 17-сіне шейін, и мен бумажный сюрприз жасағым келіп жасадым. Менде 5 коллекция бар. Вот мен бүгін бірінші рет осындай календарь істеп көрдім. Бұл негізі коллекция тау болу керек, горы деген коллекция болу керек еді, бірақ мен осындай адвент календарь қылып істей салдым. Енді артынан қарағанда осындай үшбұрыш көріп тұрсыздар ма, и солар таулар. Вот осындай коллекция. Біз бұны номермен ашамыз: бірінші, екінші, үшінші деп, алтыншы, алты пакетик болу керек еді. И бүгін біз осыны ашамыз. Одан кейін бізде коллекция стикеры, осындай пакетиктер бар. Вот осындай и ой, бұл жақта сегіз пакетик. Бәрін көк бетімен қойып қойғанмын. Келесі коллекция бізде шапки. Қазір ғана жасап болдым. Қазір қыс, шапкасыз жүруге болмайды. Вот осындай пакетиктер бар. Одан кейін коллекция цветы. Бұл жақта сегіз пакетик, мына жақта алты пакетик, сегіз пакетик, сегіз пакетик, бес пакетик, мынада алты пакетик. Мына осындай пакетиктер бар. Вот осындай пакетиктер бар. И одежда, коллекция одежда. Вот осындай бес пакетик. Сразу таңдаймын мына жақтан, әрине, біріншісін ашамыз бүгін. Вот мынаны ашамыз. Ал енді коллекция стикерстен давайте, давайте на пакетик алайық, простой пакетик, ең простой пакетик. Келесі коллекция шапки. Бұл жерде почти бәрі бірдей, но мындай әртүрлі болып келеді көбісі. Давайте бүгін давайте бүгін осы пакетикті алайық, оранжевый. Сырт дауыстарға мән бермеңіздер, телевизордың дауысы шығып жатыр, шулап жатқан дауыс шығып жатыр. Вот цветы коллекция. Давайте мынаны алайық. Тағы да коллекция одежда. Давайте мынаны алайық. Кішкене біртүрлі болып қалған пакеттерді ашып тастайық. И вот, ну, теріс тұр ма? Иә, вот мынадан мынаны ашамыз біріншісін. Мен каталогым вот біздер білесіздер, менің мынау алдыңғы коллекцияларым. Вот, и бүгін біз коллекция стикердан бастаймыз. Мына ең соңғы түсірген коллекция фрукты. Бүгін біз осы коллекциядан бастаймыз. Бірінші бізде стикеры. Вот біздің пакетик. Енді ашайық. Номер көріп тұрғандарыңыздай, номері 2. Ол бізде мына жер. Бұл бізде осындай жастық. Ну, стикері болғаннан кейін любой наклейка түсе береді. И вот мынау бізде самоклейка. Осы жерге осылай. Мен кішкене тыма болып қалған. И вот келесі коллекция бізде, так, қазір коллекция, бұл бізде коллекция календарь. И вот ол. Бұны біз ашу қиын емес деп ойлаймын, білмеймін. Мынаны осылай ашу керек по сути негізі. Бізге бүгін осындай тау түсті, міне. Вот. Номері 4. Так, 4-ші номер бізде, значит, бұл жақта 6 не болады, осындай пакет. Міне. Вот. Міне. Мындай көк болып жатыр бәрі. Енді одежда. Мынау біздің пакетик. Осындай күшті пакетик. Жабысып қапты. Номер 5. Мында соңғысы. И бізге осындай футболка. Қазір жабамыз, жабыстырамыз. Ол күшті ашылды. Номері 5. Вот. Енді мынандай болды. Енді коллекция цветы. Коллекция цветы. Мынау. Так, пожалуйста. Қатты клейлеп тастаған ба? Номері 7. Даже так, 8 пакетик. Мынау осындай түсті. Ромашка. Ромашка. Деп ойлаймын. Так, вот. Так. Номер 7. Соған жабыстырамыз. Міне осындай әдемі гүл шықты. Келесі коллекция менде, так, коллекция шапки, соңғы коллекция. Осындай пакет аламыз. Так. Номері 1. Осындай сары шапка. Осындай. Номер 1. Қазір жабыстырамыз. Вот, күшті. Так, номер 1. Осымен біздің коллекция аяқталды. Ертең видео түсіремін деген ойдамын. Новинка жасаймын әлі. Вот. Осындай. Вот. Осымен видео аяқталады. Бәріне пока.